мынау енді ата жолының енді қазір нақты бір неге келді да, Алла тағаланың бұл қазір айтады, кеше мына павлодарда ма бір жаңағы қызды орамал тартып алған, соның бір әйел келіпті да, жаңағы жағасын ұстап орамал шешіп сабаған, сендер осын бәрін білдіріңдер неғым деп. Сосын ол барып та сотқа беріпті деген. Сөйтіп милицияға не берген ғой, осындай мен деп. Милицияға берсе, милицияда айтып, сен бұлдар үшін не жай бұзақылық тұрып деп арыз жазыңдар деп. Олар дінге не дейді, олар да қорқып отыр ғой. Соған біраз айтылады, бұл қалай жоқ. Енді өткенде мына не деп, тәжіктер ауылы не деп, Түркістанда болу керек иә. Тәжіктер мектепке қыздарын не ғой, сонда үлкен бір дау болып, шештіріп жатыр. Енді бұл қалай қазіргі енді халық жарма-жарық бола алған жоқ, бірақ енді бұрын мына орамалымызды, мынау дәстүрімізді сақтау керек дегендерді айтылып жатыр. Бірақ бұл жерде мына қателік неден болып тұр? Қателік Алла тағала қазір кім дінге осында ізденсе, кім осындай неге жолға түссе, солардың біздің анау бала кезден, ана тағдырымыздан қалған біздің меңгерген жүктеріміз бар. Сен мысалы намазға жығылдың, енді Алла тағаланы сұрадың ғой, тәуба келдің, бірақ сен осы жасыңа дейінгі істеген қаншама нәрселерің бар тұрған көлеңкелерің да. Енді ол емес, тағы енді сен сол жақтан бұрынғы өмірден көлеңкелерің бар. Сен оны сен бұл өмірде ақтай алмайсың. Сен миллиондап ақша тауып, сен оны сатып алмайсың да. Оны неге естісе, біреу сені жамандаса көңіл бол деді. Міне бірақ ауыз ғұламалықтады. Құранда да айтқан сонда. Оны қалай енді сен сол жүгіңді айдап, мынау кенжебай осы ана уахабист болып кетті, бұл өтіп кетті деп сені жамандайды да, сенің ана көлеңкелерің жүктерін өзіне алады. Тілмен басқа бір тіл деген сөз да, тоғыз түрлі бұзықтық адамда отырған, соны басқа он бәленің тоғызы тілден келеді деген, сол тоғыз түрлі бұзықтық сол өтеді аналарға. Енді қазір көбісі не болады, мында киім киіп алып жұртқа ана көзіне мына айтады да, мына ақырат мына әйелдің қалай киініп алған деп әңгіме, не мынау дедім, соның өзі жетіп жатыр да, сенің гүлдана бұрынғы анаңа күнәларыңды анаған Алла тағала аударады. Халық осылай болу керек. Қазір біз ешкімменен ұрысып, ешкіммен таласудың қажеті жоқ, қайта солай жүріп көрсету керек та сенің. Соны сен көрсеткен сайын сен күнәңді өздері ақ жеңіп кетеді. Алланың бұл заңы, өйткені біз оны жағып үлгере алмаймыз, оны біз тазартып үлгере алмаймыз. Анау отырғандар сол айтып жүргендерін, олардың тағдырында кезінде ата бабалар жақсы өмір сүрген, оның қорлары бар, Алла тағала оларға сыйын беруге келген ғой. Бірақ осыны Құдай ұмытып кетті. Олар енді алдыда біреу ғалым, біреу болған деп неше түрлі не болады да, Алланың берген тағдырында жазуы бар, жақсы жазу, соны пайдалану, мақ тағдырымен келген. Сосын оларға қалай жүрсе де, жалаң бұт жүрсе де, оның өзінің тағдырында несі бар, несі бар, жарасады, қоған не болу бола береді. Айтады мынау неге дүние сондай. Бірақ соларға несінен біздің тағдырымыздағы жүктерді олар өздері сонымен тартып алады. Міне өзіне сонда ауат ертең сосын сенің көрген азабыңды көретін азабыңды сол көреді. Осын жасауға болады ғой, ол ең рахат. Міне соны абай атамыздан сөз майданына шықпай сен жүрмейсің деген. Яғни сен сөз майданына шығып өзіңді әлсең сені қарғайды, сені оқтайды. Мен енді қарап отырсаң осындай мені қарғамаған адамыңыздан осы бас қапшы бәрі шеген қайта осы қазіргі менің алдағы жүріп кележатқан жазбаны не болады, осының дәрежесінің солардың арқасында. Себебі менің күнәмді, менің жасаған немді олар өздеріне алып жатыр. Сосын мен көбінесе әдейі тиісемін, біреуі түртемін дейді, анан айтсын деген, ана қашып шықса екен деп, қашып шықса қуанамын, мынау дұрыс болған екен деп. Өйткені жақсы болды енді. Себебі неге? Сендердің алып жатқан шығып жатқан нәрселерің бар, сасық иістер, неше түрлі көлеңкелер шықты, солардың бәрі осы жерде қалып жатыр, оның бәрі маған да жалғанып жатыр, оны қалай тазартасың? Біз оған ешқандай садақамен де ешқандай уақытымыз оған жетпейді өміріміз. Соны не істейді? Солар алады. Сондықтан көбірек көзге түсу керек та. Міне әзірге осылай жағдай әдейі істе. Мен соны кезінде соны ата жолын келгенде бастадым. Анау бір жерге баратын болсам тақияны шешіп жүремін, жалаң бас жүремін да, машинаның ішіне қойып қоямын, бір жерге кіріп тақия киіп аламын да әдейі. Кимейтін жерге мен тақия киіп баратындығым. Сосын сол жындылық қой, сонан кейде мына машина тұрып қалып, мына неге міне там ойға анаған мінесің, тақия киіп аламын да әдейі барамын, бір үлкен кісінің қасына барып тұрамын да, анау маған қарайды, қысылады әбден. Сонда әдейі ана қысылдыру үшін істеймін да, менің де бір жындылығым да сол. Әдейі таңдап үлкен кісінің қасында мен тақия киіп, ол жалаң бас отырады.
сосын да түрме қарай жарып, мен мүмкін жасын, өзі 11 емесе жасын, 11 емесе тақия тұрған тақиядан қағын еді. Қан сондай болды да, ал сол қысылған көріп, мен бір рахаттанып тұрамын, көрім мен қанды. Сонда кейсі бар ғой бас киімнің, қан және кейін бас киімнің кейсі бар, жаулықтың кейсі бар. Енді қазір кеше дейік тағы Түркістанда зиратта апарған қыздарды анау зорлады, не қылды деген әңгі шықты ғой. Аналарына шалбар киіп алған қыздар, шашын жайып барған, оған солай сынақ салып тұр ғой. Енді сынақты айтамыз біз, ана бір жерге кімді кешірген сендердің сынақтарын қойды құрбандықты іздедіңдер, арасып кеттіңдер. Иә? Ең соңы бұрынғы сондай болса, сенен басқа біреу болса айтады, е, бізден әруақтар сынақ салды, әруағымды сынақ салды, сен жақсылыққа келетсің ғой. Сенің сол жақсылықты істейді дейтін сенің сонда ол біл сенде әлі қаралық аңдып жүр. Саған ана құрбан шалдырмау керек, құрбан шалсаң сен алға басасың, аларға қармақ алатардан сен нұр аласың. Көрдің бе Құран арқылы? Сондықтан саған қалай да ана құрбан сені аластырды, шаршады, түгел қойшы деп қайтып кетсең, ол жақсы жеңіп дейді. Міне қолдың көп сынақ деген сондай нәрсе бар. Сынақ сенің өзіңнен қаралықтан туады. Бір әйел маған жазады, баласы күйеуге тиген, сонан бала туған, сонан дейді. Күйеуім кетіп қалды дейді, ол күйеуі манандай, күйеуі мынандай, отбасы мынандай, кейін тыңдай ма, жарайды жарайды деп. Сосын екінші күйеуімен тұрған, ол да сонымен кетіп қалған, енді кет ана балам дейді, пәтерді төлеу үшін нені сөйтіп жұмыс істейді, екі жұмыс істеп жүр, үкімет деген анандай, мынандай сөйтіп сандалтып қойып еді, олар үшін енді жұмыс істесе бәріне алды. Ол тұрақтарда тұрған қиындық қой енді. Соған ақырында енді маған жазып жатыр да, балам алаңсыз енді Құраннан сұрасам, баласы ауру, қаралық бар, шеше сарақтың неге отыр ғой. Осындай жағдайға түсті, мен қалай қыламын деп, қиын жағдаймын деп, мен айттым, сен енді былай қыл, бұл осы тұрғандықтың барлық осының бәленің бәрі менен деді. Е, Алла тағала, кешір, осы жағдайға түсуден бәрі мен күнәмнен екен деп, сен сөйтіп тәуе ғой, сонда ол бәрі балама да бәрі жәңілдік кетті деп, ана қоңып кет, солай болды ма деп. Көрдің ба, әйелдің қысқа қылуы, бірақ айналып келген солай болып тұр, Құранда айтып тұр ғой, сендерді қиындыққа, жамандыққа түсіңдер, оны ешкімнен көрмеңдер, екі қол ісімнен деп біліңдер деп. Кешегі енді келді, бірінші көшеден оны алып кетті, жаздың қыстың күні келді ғой анау кімдер Алматыдан. Келді ана Фируза деген тамағына дейін осы айнұр екеуі ешқандай несі тап таза болып кәдімгі қап қара болып аппақ болып кетті. Соны алып та жоғалып кетті несі, неден бірақ шықты Мекке Мәдинадан қазыққа деп. Ал екінші қамшы тоқпады. Содан кейін онан кейінгі апта айнұр қайтадан қыспаққа түсіп еді, екінші қамшы келді. Енді сол бас солай болды да, Алматыдан кеше келді, қаншама адам келді, бірінші қамшыны алдырып, керемет бәрі жақсы, сөйтті де, екінші қамшыға келген кезде, ана сол жақтан енді күнәлар келді ғой күні, қосылған кезде арпалыс басталды. Ол арпалыс неден басталды? Ол тағы ата жолына сен бір қандай ниетпен келсең деп, сол ниеттің Абай атамыз айтқан 3-4 жылға әдетің өмір бойы жендетің деп. Сені Алланың жолына келдің, сол ауылдың кезінде мұғжамен, хикметпен келдің, сонда не мақсатпен келдің? Осы нәрсе қиын да, көбісі. Немен келдің? Мысалы, сен немен келдің? Ата жолына келгенде. Иә, күйеуімнен кигәрайын деп келдің ба? Әлде менің көрсін деп келдің ба? Жоқ, мен аққу болып жүріп маған осы қарасын деп келдің ба? Осында адам нәрсе болып тұр. Біреулер келіп, енді осы жолын байланып қой, соғыстан құтылайын әйтеуір келіп. Жол ашу үшін. Ау. Жол ашу үшін. Жол ашу, енді соны әлі жол ашу онымен келе жатыр соң ғой. Солай ғой. Әлі сонымен келе жатыр. Неше жыл болды? 2014 жыл. 14 жыл. Себебі неге? Сен сол анау тұрған келген анаған нәрсе қарсы тұра алмадың. Тұрдың ба? Сен жол ашуды сен жұрттан іздедің. Ана зиратта барса әуде ашып береді, анаған барса ашып береді. Ол сен Құдай ғана жолында шығады деген, сен Құдайға жақындау туралы ойламадың да? Сен Құдайға жақындауың керек еді. Намазы осындай, міне тақуалық киім киюің керек. Қыз қазір бетінде нұрың бар, бетің әжім кете бастады. Кеше келген шалбар болып келген де деп көзде. Қана бір ғана қамшы алды, қана қанын жүре бастады. Жол өзінде тұр. Енді көрме, енді жол ашылады. Енді көрме, өзінде тұр енді. Жол өзінде тұр. Мінекей Бағдаттың да жағдайы осындай. Бағдат немен келді ол? Бағдат өзінің ана туған туысқандарын бәрін осы жақсы қылсам деп болды. Солай мүйірді. Бұл өз басын ойлап жүрген жоқ та. Бұл аққу боламын деген не деген онда ойында жоқ. Бұнда ол қасиет не деген. Бұл тек бір жағын жеңілдесе, ана осы мына келіндерің дұрыс болса, ана балаң дұрыс болса деді. Әлі сонымен жүрді. Тіл салақтап әлі сонымен жүрді. Рас қой енді. Әлі сонымен жүрді. Ол кетпейді оны солай тұрады. Сондықтан оны неге? Адам өзіне істеу керек. Енді сол оның бәрі себебі осының бәрі жолдың неғып тұрған менде тұр, мен қалай да қасиетімен келіп жеңім десе, ол кезде сол кезде алардың бәрі алып тасталады да.
Ағылма соң таусылмайды ол. Өлегенше сол балдарының жолын ашумен жүресің да. Солардың қызметін де жүресің, тілін салақтап. Міне ол, соң қарама қарсы жүру керек. Міне Нұрғисан немен деп мысалы. Мен аяғым ауырды, қыспақты. Сол әл соңын келесің ғой. Әл ауыр. Шыққан қол жіберді. Енді қол жіберді ғой, әл неше жыл болды енді өзің ойлашы. Сол сенің ауырыңа 2 аяқ жыл уақыт берген. Міне ата жолын 2 аяқ жыл. 2 жылдың ішінде сен бауыңнан тазалың керек, құтылуың керек, сен енді 3-ші жыл басқа кезең өтуің керек. Енді 3-ші жыл дейді, қазан ошағың дұрысталу керек. Ошағың, яғни отбасылық нелерің дұрысталу керек. Кенжебай енді білмеймін ол қандай орында, сол қазір осы қалып қой. Сондықтан әркім қалай келді, сонымен қалады, сонан қарсы тұру керек. Мен баяғыда ол ешкімді таңғалдырып, мен жұртқа сынап, бұл ата жол деген не екенін көрейін деп, жұрттың бәрін мініп, кәдімгі қателігін іздеп, мен бірақ тылсымның мына құдіретті от қандай екенін көру үшін келдім де мен. Ата жолына маған айтты, аймақ сөйлейді дегенді отта ма дедім, қаяқтан сөйлейді деп. Жоқсың сөйлейді, апар мен дедім онда. Сосын қашан деп күтіп жүрмін ғой, шырақ болады дейді, шырағым қашан болады пәлем. Сөйлей бізге дәрет алып кірдім, моншаға сыпырайын дедім де мен. Керексін, мен жүрдім жоқ, бірақ маған көрсетті деп. Соны апарып көрсетті, анау қараса маған қазақша дұрыс сөйлемейді, орысша бірдемен шығарып отыр, бірақ бірім сөзі, ана сөзі қайдан білесің десем. Жоқ, ата салып тұр деп, атам солай сала ма деймін иә, тағы бар ма деймін де мынандай бір. Анадан бар деп, апар сол жерге дедім мен. Соның ортасына бардым ғой, сүйіп аядан сөйлессем жастар көп, көрдім деп барып сосын басталды. Сосын бәрі батыр дұрыс емес деймін мен батыр. Неге дұрыс емес дейді? Сүйінбайдан кезі мынандай сөздер болған жоқ деймін. Маған сүйінбайдан сол сөзін алып бер деймін де. Айт мен сенейін деймін, сол басталды. Сосын сынақ дейді. Сынақ десе мен күлемін. Неге күлесіз дейді? Ой қойшы деймін ол, оныды жұрттың бәрі қорқытамын. Сендер сөздерің бәрі сынақ екен деймін де. Анаған да сынақ, міндетті таусылмайтын сынақ деп. Сөйтсем ақырында бір ай сынақ деген кезде мен өмірдің бәрі сынақ дедім. Не істеймін ба? Маған сынақпен қорықпын деді. Сөйтті ана Бауыржана да келіп арашалайды. Оны қайындар айтайын, сен енді дейді. Аруақтаға тілің тимесін дейді. Ойнасаң ойна дейді. Мен әділдесем ғой. Маған бір аруағым аз болады, маған екі шаруақ керек деп сөйтіп неғыламын ғой, отырып алып. Сосын аққулар не істеймін? Қазір деймін ана, қазір мен қызық көрсетейін ба сен? Не? Үндеме деймін, анау аяқ асқанда жоқ, әнімен айтамын. Ана Балтабай деген нағашым болды, анау деді, дауыстап айтамын да. Ол осындай сөйтіп ана тыңдап жүр ғой құлағы елің деп. Бір кезде қарасаң ана Балтабай түсе бастайды да, нағашың Балтабай деп қасындағылар мырс мырс күліп отыр деймін мен. Мен солай жүрдім, төрт бата дедім мен, маған алады қызық көріп жүрдім, қаяқтан шығады, бұл сөзді қалай құрастырады деген сияқты. Соны мен әлі келе жатырмын да, әлі сол ғой енді. Жұрт ана бір бата беріп жатса, ана айну кімдігін тексеріп отырамын да, ана бұрынғы мына сөзді айтып берді бұрын, ана деген сонда оның бәріне айналып келгенде ол да бір әдет қой, дұрыс әдет менікі, өйткені жалғыз болу үшін осы керек болды. Енді қара, енді қазір енді қаншама жыл болды, сен әл бұл кездерде сен енді осы қазақтың үлгісін көрсететін уақыт болды. Саған қарап жұрт еретін болса, жасың деген келді ғой енді. Оның арты қайда болсын, әжелік мен көрсететін уақыт болды. Оған Бағдаттардың осы Бағдаттан артық Құранның үні жоқ ешкімде. Бұл қаншаны. Бірақ енді мен соны айтсам, Бағдат деген кім дейді, қалай тексеремін? Ол білмейді, оны мен ғана сеземін. Себебі неге? Оған сабырлық керек. Неге? Төзімділік керек. Қазір сен ана байың жырлау болса тіптен жақсы да, соған төзімділікті анан өтуім керек та. Әйел адамға сол төзімділік беремін ғой. Байың соны Мұхаммед пайғамбар айтқан, қандай еркек дұрыс дегенде, қатал еркек дегенде. Қатал сол әйел адам соны сынақтан өту керек, міне міндетті түрде. Соған өтсең, сонда ғана сен Алла Тағаланы соған жақындайсың, сонда ғана саған мына Құран үн жалғанады. Ал енді қазір ашуланшырақ мына қарап отырсаң, ақылым сәл нәрседен не қалады да, үн жоғалтып алып жатыр. Енді бұл ақылдың кезінде нәрсенің бәрі жоқ қазір болмайды. Бұл жерде тек мынау шариғатпенен, онда да біздің сопылық тұрғыда дәстүрмен ғана сендер дұрыс ақыл боласың. Көреміз енді бір қамшы сүннеттің қалай бата түседі, соған байланысты енді сенде енді не болады, қайда жалғанасың. Әрқайсыңда бөлек бөлек бір ерекше қасиет бар. Қазір мінекей түсіп жатыр зікірде. Мен енді онша көп айтмын, бастау менде түсінің бұнайым, енді жақсы тақырып қой, тақырыптар түсіп жатыр, бірте-бірте қазір енді өлең жүйе дұрысталып, үн жүйеленіп жатыр. Солардың бәрін мен енді өлең айналдырып қарап отырсам, бір күн санама салады да, Абай атаның мен сандармен белгілеп шықтым бәрін. Белгілеп шығып енді қазір қарап отырсам, Абай атаның барлық өлеңін қазіргі заманға сай, бұл кезде ол кезде мысалы ақылдың талабы, қайраты не болды, мына жамандық, зұлымдықтар, іштарлықтар аз болған ғой.
Ол жоқ, керінше маған соның екінші жағы іштарлық десін жаздырып атыр. Қарасам, енді Абай атан түсіну үшін екеуін қатар қойып оқысам, оқыңай түсінесің. Енді оның ортасын шәкәрім атаны қойып қойсам, оңды беріп, өгізде бір үлкен жан қолыма шығады. Ақыл қайрат жүріп. Міне үшеуі осыны деп атырмын деп. Қандай керемет нәрсе. Осыны ерте осы сендер баталарыңа бұл негіз болады айналып келгенде. Енді бола енді қалып ол, оны кімге айналға берген, оны басқа біреуге бере бермейді. Қазір енді Бағдатта тұр сондай басқа бір нәрсе тұр. Бұнда Бағдатта бүкіл шипа, адамға қандай не керек, сондай дәрімен керек, қазір бәрі өзгеріп кетті, адамдардың бәрі химияға тұрғанды. Қазір ана біздің доғдырлардың ана несі жарамайды қазір. Оған басқа не болу керек. Сол Бағдатта тұр. Бірақ оның үшін ол баяғы сол әлі. Гүлдәнәні түзеу керек, ананы түзеу керек, жүр әлі сонымен. Уже мынай болған кәдімгі айналысу керек. Енді сенде қандай тұр оның? Нұрғиса да қандай тұр? Енді Кенжебай ешқандай сұңқар емес. Ол ана бақсылықпен келіп отыр, ана аяқтың бәрі ұстап қалған нәрсенің бәрі осының белгісі ғой, қарамағасы. Енді ертең мына күнде Нұрғиса да ертең соны жұрттың аяқ ұстап қалған, не қалған, соны емдейтін, соны қуаттылады сол. Мысалы, мен оны бір жеті, он күн қамшылайтын болсам, Кенжебайдың алдында екі үш күннен кейін жарып кетеді да. Нұрғиса да сондай. Ертең мен бір ай нағымды ұрықса, оны бір екі ақ неменем. Бірақ оның жерде тұр ғой. Әрі ерешкен бұнысын мақтан, мен істедім деген болмау керек. Бұны құдай істейді бұның бәрі. Қазір көбісі осы бастан қалыптасу керек. Мен ананы өттім, мен қамшылап едім, ол кәремет төгіп кетті деген алыпта көр. Құдай не береді, сол ғана болады. Міне осыны қазір өздерінде өздерінің тәрбиесінде осына маңдай көз ашылса, маңдай көзді қазір әлемде еш жерде бұның табылмай жатыр. Мынау қазір тарихаттағы Құрбанәлі ана жартылай ғана ашылған. Ең сол Құрбанәлі тарихат біз пірімізде болады, қалғандар лағып жатыр бұл жағына. Маңдай көз толық жоқ. Сендердің өздерің көзінде маңдай көз толық емес. Келісім күтіп отырмын. Ол маңдай көз толық ашылған кезде әрқайсында бір ерекше нәрсе. Қазір кім біледі? Біреуінде тұрмыз Шыңғысхан бабамыздың, біреуі Абылай ханның, біреуі тарихтағы соны тарихтан хабарласыңдар. Міне басталды. Мен соны күтіп жүрмін. Бір ақпымыз айтады. Аға дейді, маған бір сөз береді дейді, ана телефонды қойып қалады, өзінің жеке, оны тақып алып, тазалық былай несін жақтап жүр. Сендермен жазып. Маған сөз жаза бер маған деді. Сабыр, анау жеке жеке жаза бер, жаза бер. Мен де ермедім, сұрап отырмын, сұрап отырмын. Ақылым енді бір ай өткеннен кейін енді сөз боп шыға бастады. Енді одан біраз өткеннен кейін қазір қарасам, кәдімгі тарихтан баяғы соғыс қалай болған, не болған, Жанболаттан барлық тарихтан Зеңгі бабаның тарихын салып алды. Зеңгі бабаның кімнің Айша анамыз әкесі екенін біз нағаш дейтін қой. Оның әкесі болған сол тарихтан келіп отыр. Мен айтамын, енді әділ десең тереңдеуің керек. Енді ол тарихтан қабарып кетеді. Бұл деген сөз ата жолында рұқсат ашылды деген. Ертең сендердің әрқайсың белгілі бір өздерінің жүйелеріне қабар келтіресіңдер. Міне біз осылай тарихты түзейміз, шежіремізді түзейміз. Енді қазір қарап отырсам, ана қаншама Қабанбай батыр деп мына жерге жетіп қойды, бірақ Қабанбай батыр мынау Семейдің аягөз мен ненің екі ортасында жатыр. Үш аралдың оны табатын өзінің адам болу керек. Кеше ғана Кейкі батыр деді, басы бас жақты, денесі бір жақты, қасқан жоқ. Кенесары хан атамыздың түрлі Кенесары хан атамыздың қазір басын алмаған қасында он бір уәзірмен жерленгенде не қойды, ол тұр. Кеше біз Саурық батырдың басын көтеріп қойған осыдан 7-8 жыл бұрын, енді сөйтсе алыпта Саурық батырдың несі бір ұрпақтары бар екен, олар барып та ана Ленинградтан барып орыстар тізімдеп қойған, орыстар қайықтан тізімдеп өзі қазақтан беріп дейсің ба, түнде болса да басқа алдатты орнына. Соны алыпта патшаның бір уәзірін соның сүйегіне әкеліп те сөйтіп мынау Саурық батырды құран оқытып отыр. Саурық батыр мына жағында жатыр. Соны айтса қайда, жоқ біз саған белгі қойдыртпаймыз енді дейді. Оның белгін біз кезінде қойып қойған неғығамыз. Осы жері Саурық батыр деп. Соны ата жолы біреу де көрген жоқ. Көре алмастық та. Тоқберген неге оны табады, біз неге таппаймыз дегендей. Оны деген халықтың мұраты міне осының бәрі белгі алу, осының бәрі міне арамызға шайтан әбіс түсті, қазір бәрі айналып келгенде міне тақуалықтан, тазалықтан барын білдіріп отырмызсың дейді. Абылай хан атамыз мен үшінші, төртінші жылы кетіп барады. Осы жерде 80 шақырымды жатыр, сандығы бар деп, осындай бір аққулар келеді деп. Қаяқты аққу жоқ әлі сол аққулар. Аққу келеді деп, сол байланысып қой оны. Сол аққуымыз қазір өздерінше баяғы гараматтығынан ажырата алмай жүрді. Кезінде шында сендер ана аққулар гараматты өзін қолданыптап бата берген адам бәрі ойдан оқымай анау ақылды өзі тауып тұрғандай сосын не істейді оны білмеппіз. Ана бір бірімен келісіп алады да ана Бижанды ма, Бижанды маған қатырып берші дейді, сосын дайындалады. Бижанның ол несі, қандай жамандығы бар?
мынандай мынандай бар, болды, ана дайындалып алады да, сосын бижанды тұрған батардың кезі ана сөзі қосады да, бижанды ана құны, сосын бижан қорқады. Ұрма, мен ана қылмысым біліп қойды, анау неп қойды, ол аққудан қорқады. Соны әруақтың, сонда біз соны кезінде, соны білмеп бізі әруақ ондай сөзді салмайды. Әруақ мысалы әйел адамға еркекке ұрыстырмайды. Мінекей. Бәрі әруақ деген шариғат тұрған, бүкіл нен Құдайдың заңын орындаушы екенін біз соны неп. Мен кейіннен бір қаршықтым, оттама ондай бір, айтпайды ондай әруақ деп. Талай сөйтті де, соны айтып бар, ағыл айтып бар, тұқ тұрмын сөйтіп жүр деп. Ана батаны бұзып жүр деп. Міне осыдан пайда болды деп, кәрамат сол кәрамат деп қалған кезінде, біреу байынан кек алғысы келді, біреу басқадан кек алғысы, біреу кәрамат қолып, қазір айналып келгенде сол батаға байланып, әлі шалмай жатып міне. Батаңыз міне сендер шығаруларың керек енді. Мұны неге айтып отырмын? Міне батаның тазасын да бүкіл дүниеде мінез құлық бәрі сендерден жұрт үлгі алу керек. Мына бижандар мінекей ауылын келді, қазір ақ бақсы, бұл уақыттарда бұл елдің қалпына шығатын уақыт болады.